Дәрілік заттарды дәрігердің рұқсатынсыз босату салдарынан қоғамда орны толмас олқылықтар орын алып жатыр. Осыған байланысты Шымкент қаласында дәрілік заттарды сату мәселесі бойынша баспасөз брифингі болып өтті. Алдымен науқасты толық тексеруден өткізгеннен кейін ғана дәрілік затқа рецепт жазуы мен адам өмірінің маңыздылығы жайлы ой қозғалды. Шымкент қаласының қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің басшысы Әбдіманап Қошқарұлы Қазақстанның дәріханаларында 15 жылдан астам рецептсіз қолданылып келе жатқан дәрілерге заң тұрғысынан тыйым салу мәселесі, азаматтардың денсаулығы мен өміріне қауіп төндіру мүмкін деп табылған дәрілік заттарды бақылаусыз қолдануға жол бермеу сынды өзекті мәселелерді атап өтті. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрінің кейбір мәселелері туралы үкіметтің қаулысы ол жерде денсаулық сақтау министрлігіне қарасты фармация комитеті мен республикалық мемлекеттік мекемесін. Республикалық мемлекеттік мекеме қоғамдық денсаулық сақтау комитеті екеуі уже біріктірілді. Қазір ол атауымыз алдыңғы шепте мынандай аталады. Тауарлар мен көрсетілген қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитеті сол комитеттің жергілікті департаменттері деп біздер аталамыз соны. Республикалық мемлекеттік мекемесі қосу жолымен біздер қазір жаңадан комитет құрылып отыр. Денсаулық сақтау министрлігіне қарасты. Қазақстан Республикасы фармация комитетінің Шымкент қаласы бойынша басшысы Ләззат Қашқынбаева республика бойынша 7792 дәрілік зат атауы тіркеліп, оның 1759-ы рецептсіз босатылып келгенін айтады. Суық тие қалған жағдайда жедел жетіп алатын антибиотиктердің аллергия тудырып, қолқа демікпесі мен жүрек, бүйрек, бауырдың күрделі ауруларына себеп болуы мүмкін екенін біліп пе едіңіз? Одан өзге дәл осы антибиотиктерді бақылаусыз қолдану микроорганизмдердің оларға тез төзімділігінің пайда болуының басты себепшісі. Перечень лекарственных средств, реализуемых по рецепту, включает противомикробные, гормональные препараты, лекарственные средства, содержащие наркотические, психотропные вещества, медпрепараты для лечения сердечно-сосудистых заболеваний, лекарственные средства для лечения заболеваний желудочно-кишечного тракта и все лекарственные средства для парентерального введения. А без рецепта врача отпускаются витамины, капли в нос, сиропы, травяные чаи и сборы, и некоторые противопростудные и обезболивающие препараты. Масштабы последствий нерационального применения лекарственных средств и самолечения – это угрожающие. Тяжелых форм бронхальной астмы, серьезных заболеваний сердца, почек, печени, врожденных пороков развития у детей. Национальным координационным советом по охране здоровья при правительстве Республики Казахстан за 2018 год разработана дорожная карта по реализации мероприятий по сдерживанию резистентности к антимикробным препаратам Республики Казахстан. Целями данной программы явились повышение. 2013 жылдың қаңтар айынан бастап, республиканың барлық өңірінде дәрігердің жазып берген рецептісін нақты уақытында қабылдау, тағайындалған препаратты тегін медициналық көмек арқылы алуға мүмкіндік беретін автоматтандырылған ақпараттық дәрілік қамтамасыз ету жүйесі тұрақты түрде жұмыс істеп келеді. На сегодняшний день с введением электронного здравоохранения без бумажного документа оборота в поликлинике значительно уже уменьшилась очередь в поликлиниках. Дальше эта работа будет продолжаться, и, соответственно, очередность в поликлиниках, я думаю, что в ближайший год она будет вообще проблема исчерпана. И таким образом все будет в электронном формате, будет электронная запись. Она есть уже на сегодняшний день, электронная запись к врачу. Программами, что касается остальных, они имеют возможность либо записаться по телефону, либо прийти и в порядке очереди в регистратуре тоже для этого предназначены места, чтобы помогать, допустим, более младшего возраста там, с детьми или же старикам, инвалидам старше 60 лет. Айғаным Шаймерденқызы, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы.